Шынайы оқиғаға негізделген «Набат» операциясы фильмі көрерменге жол тартты. Ернұр Ырысбаевтың туындысы 1992 жылға айтулы оқиға жайлы өрбейді. Кинода қылмыскерлер жолаушылар автобусын басып алады. Адамдарды кепілге алып, құқық қорғау органдар қызметкерлерінен ұшақ пен мол ақша талап етеді. Нәтижесінде мемлекеттік қауіпсіздік қызметінің арнайы бөлімшелері «Набат» операциясын жүргізіп, қылмыскерлердің көзін жояды. Фильмнің басты рөлін Бағыт Қажыбаев пен Айгерім Жүнісова сомдады. 1992 жылы жүргізілген бұл операция тәуелсіздік тарихында кепілдікке алынған азаматтарды құтқару бағытындағы алғашқысы болды. Жалпы енді бұл рөл өте күрделі болды десем болады. Өйткені бұл кісінің мойындағы жауапкершілік өте орасан болды бірінші кезекте. Өйткені автобустың ішіндегі әрбір адамның өмірі тікелей осы адамның жауапкершілігіне мойында болды десем болады. Бұл біріншіден тарих, история. 1992 жыл болған оқиға, криминалды драма. Және де бұндай кинолар бізге қазір керек. Сондықтан да осы бағытта арнайы осы киноны бастадық. Және де сол деректі көрерменге жеткізсек. Және де сол оқиға көрерменнің есінде қалу керек. Біз жыл өткен сайын ұмытып қаламыз. Ал бұл шынымен де көрермен көретін, есте сақтайтын бір тамаша, керемет, үлгі алатындай оқиға. Соны біз арнайы Қазақфильм бастады.